арма қымбатты көрермен. Хабар арнасында алғашқыда алғашқының бәрін айтамыз. Кейіпкердің өмірін ойлайтын көрерменнің де көңілін ойлайтын алғашқы жобасының қымбатты қонағы. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, композитор Қалдыбек Құрманәлі. Қарсы алайық. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Шақыртуымызды қабыл алып, бағдарламаның төрінен табылып жатқаныңызға алғысымызды айтамыз. Журналистердің сұрағы ұнамай қалса, жаңағы орныңыздан тұрып кететініңіз бар, журналист тұрып кететініңіз бар, әртүрлі мінез көрсететініңіз бар. Бірден келісіп алайық, енді менің де сұрақтарым сізге ұнай қоюы екі талай, сондықтан да бәріне дайын болыңыз. Келісіп қой. Бұйырғаны көреміз. Жақсы. Бағдарламаның шағын ережесі, бізде әртүрлі түске боялған есіктер бар. Тақырыппен танысамыз, талқылаймыз, одан кейін барып сіздің алғашқы қадамдарыңызға куә боламыз. Және соңында, бұрын соңды сіз істемеген алғашқы бір қадамды жасау керекпіз. Оған келісесіз ғой? Келісеміз. Жақсы. Ендеше қымбатты көрермен, түс таңдауға кіріссек, Қалдыбек ағамыз қандай түстен бастамақ? Өзім ақты жақсы көрем. Ән мен әнші. Енді осы мен былай шыққан соңғы пәлемі жылдан өмірім ғой, ән мен әнші бірге жатқан. Бірақ не айтуым керек, түсінбей отырмын. Тақырыпты оқыған кезде ойыңызға бірінші не оралды, соны айтсаңыз жеткілікті. Мен бір әнім туралы, сол әнді айтатын әнші туралы ма деп ойлаймын, солай шығар енді. Бәлкім Мәдина Ералиева шығар алғашқы әнді орындаған. Мен ең бірінші әнім негізі «Қариялар азайып бара жатыр». Мұқайым Мақатайдың өлеңі жазылған. Бұл әнді жарыққа шығарған Қазақстан университетінің әртісі Майра Ілиясова. Тұңғыш әнім, жазылған әнім осы. Бірақ мына жерде эстрада тез, халыққа тез жетіп кетеді ғой. Оның соң жаңағы Мәдина Ералиеваның орындауында «Кірмеше түсіме», «Қиялдағы қалқа», «Ұмытпа мен аяулымды» әндерінің бәрі тамаша арқылы шықты. Бүгін тамашада әнім орындалады ғой. Тұңғыш рет орындалды. Сен қарапайым адам болып ұйықтайсың да таңертең жұлдыз болып оянасың. Шетелде қазаққа дейін, Қытайда қазақтар, бүкіл Моңғолияда қазақтар бірден композитор оянасың, бір әнмен ғана танымал боласың. Ендеше қымбатты көрермен, қазір ақ есікті ашайық. Орта қалдырайықшы. Композитор Қалдыбек Құрманәлі. Бұл кітапты жазуға не түрткі болды? Мен енді бір үш жылға жоқтап қалды, мен жүрегіме күрделі ота жасалды. Мен сол кезде жасырып жоқ, енді бір бес күннің ішінде мен қартайып кеттім десем болды. Отаға кіріп, қайтып оянбай қалсам деген өзімнен мамандығымда журналист қой. Сондай өкініштері болды, мен жазып отырдым. Мен бір кітап шығарайын деп отырмын, сол кітаптың ішінде бір жазғандарым бар. Мен тірі қаламын деп ойлаған жоқпын бірақ. Сонда мен бірінші нем қалып қойды. Біреуі мынау өзім ән жинағым шығып қалған. 152 ән кешін өткіздім мен. Анау Шәмші Қалдаяқтан бөлек, Әбіл аға Несіпбай, Әсет Бейсеуов, Құмбай Молдағайлы, Мұхтар Шахан, Фәрид Оңғар. 152 ән кешін өткіздім. Өзімкі де бар. Жалпы 50-ге жоқ азаматтардың несін кітабын шығарып бердім. Ән жинақтарын, нотасымен. Бірақ өзімнің ән жинағым шығып қалған. Бүрін шығарам ғой, бүрін шығарам ғой деп жүріп алдым. Соны өкіндім. Мүмкін әндерім сол кезде. Бірақ әндерім халыққа шығып жатты. Телеарналарда әндерім сұраныс болды. Әншілер, белгілі әншілер бәрі орындап жатты. Сондықтан енді ол жақтан мен ешқандай өкпем жоқпын. Сонда осы шықпай қалды ғой деп өкіндім. Содан осы екі жыл дайындалдық. Бұл негізі жобаны дайындап отқан жігіт менің ұлым, үлкен ұлым Шәмші Қалдаяқ пен Бейсі Сатырған деген ұлым. Сол екеуі осы жобаны алып, әндерімді нотаға түсірді. Әндерімді нотаға түсіріп, бұл музыка редакторы болған Шәмші Қалдаяқтың тұңғыш немересі Айсұлу Қалдаяқова. Ол шыққанда тірі қалғаныма, жер басып жүргеніме бір қуанысын деген маған жасаған сыйлықтар. Жақсы, тамаша. Қымбат көрермен, ендеше ақ есіктің артында арнайы әзірленген бейнематериал бар. Назарымыз экранда болсын. Көрейік. Белгісіз бір композиторлар мен өзім танымаймын да тіпті. Солар келеді. Мысалы, бірінші Қалдыбек Құрманәлиев. Бірақ аңқылдап ол әнін алып келді. Кірмеші түсіме, ұмытпа мені аяулым, қиялда қалқа әндеріменен белгілі болды. Кірмеші жиі түсіме,
қазір концертте жұмыс істеп жүрген кезімізде Қалыбек Құрманәлиев жазушылар одағының жанынан жұлдыздар бірлестігі ғой деймін, енді ұмытпасам, сондай не ашты. Ол бастама өте жақсы болды. Біраз жаңа әндер алды. Осы ән әйтеуір сол жерде жұмыс істеп жүргенде маған жарасқан ағамыздың кеші өтетін болды да, содан осы ән маған қолыма тиді. Қызым өсті, Ақбота, ол жарқырап шыға бастады. Сосын сол немерелерді бағып мен үйде отырдым. Мен отырғаннан кейін бұл мәдиналар эстрадный вариантын шығарды. Дұрыс қой, енді ән жатып қалмау керек. Эстрадный вариантпен Мәдинамен көп таралып кетті, өйткені ол халықтың алдында жүрді. Тағдырдың салған ізіне не істерсің жаным, не істерсің? Қалдыбекпен біз біраз болды, енді бір 25 жылдай болып қалды. Одан көп болмаса енді. Арасы ұзаққа созылған жоқ, жайықтың толқындарын алып келді. Фариза Ұңғырсынов апамыздың сөзіне жазылған. Сол әнмен де талай жерді аралап, талай халықтың батасын алдық. Енді ол әнде Фариза апамызға өте қатты ұнады. Ол өзі үлкен сазгер біріншіден. Мен оны сазгер есебінде, үлкен музыка танушы, мәдениет танушы есебінде, мынау Шәмші танушы есебінде қатты сыйлаймын. Оның мынау Шәмшіні зерттеп, Шәмшіменен танысып, ол өмірінің соңғы кезінде ғана Шәмшімен танысты ол. Деп Шәмші қайтыс болғанда, ән аға немесе Шәмшімен сырласу деген ән шығарды. Енді ол өзін сазгер ретінде, сазгерге деп өзін айтпайды, бұл композитормын дейді. Өзіне сол жарасады, мен де солай орынды айтайын. Бұл композитор Қалдыбек өзін мойындатқан. Бір жылдың өзінде Шәмші ағамызға 49 ән арналып жазылып. Конкурсқа қатыстық, бірақ енді қазір өкініш емес ау, қазір күлкілі. Сол 49 әннің сахнада айтылып жүрген біреуі жоқ. Біздің апарған әніміз ең соңында 49-шы орын алған. Бұл енді мен ылғи айтам, Шәмші ағамызға біреулер мысалы үшін тастан, мүсіннен ескерткіш орнатып атса, біз Қалдыбек, Құрманәлі, Ибрагим Иса, біз үшеуміз, Сәкен Жақсылығұлы, біз әннен ескерткіш тұрғыздық. Енді көр, мен көп нәрсені ұмытқандарым да бар екен. Ана неге кім бірінші әнді кімге берген екен ғой? Ақботаның шешесіне, ол менде жұмыс істеді. Бибажар. Памелес Махамбетова болу керек, немесе Керімбекова болу керек. Қызылордан қыз еді. Сол Ақбота үйінде бар шай ішеміз. Мынау Сыра заводы болды Алматыда. Досым еді. Сонда Ақбота бір кішкентай қыз мынадай. Жаңа қыз. Сонда сол есімде ғана сол ұмытып кет, бұл кісі бірінші әнді осы орындап, жаратқан Әбдірәсіптің шығармашы кеші болған. Сонда бірінші орындаған осы екен ғой. Енді есіме түсті. Кешірім сұраймын. Бұл алғашқы. Қалдыбек аға, мені қызықтырған бір сұрақ. Жалпы 35 жыл ғұмырыңызды осы шығармашылыққа, өнерге арнап келе жатырсыз ғой. Бірақ осыдан 1-2 жыл бұрын ғана композиторлар одағына мүшелікке қабылдандыңыз. Неге осы бір белес кеш келді? Енді былтырғы жылы, былтыр 2 жыл бұрын, былтыр ғана сәуір айында қазір Қазақстан композитор одағының төрағасы бар. Сережан Әбдінұров деген композитор, кәсіби композитор, профессор, оқытушы. Сол кісі мені қабылдады. Мына ертегіген бақ адамды есіртіп жүреді, кеш келген бақ адамды есейтіп жүреді деген сияқты. Сол мүмкін ерте композитор мүшесі болғанда мүмкін есіріп кетермен, сол есейген кезде келді. Сыйлық алғаным, атақ алғаным әнің ән қоспайды. Бірақ енді өнер адам болғаннан кейін бір жаңағы бір сол жұрт өтіп атқан, жұрт алып атқан сыйлықты алғым келеді ғой, пендешілік қой. Әйтпесе қазақта сенің кейін мынау өмірде озады ғой адамдар. Енді сол кезде жатқан кезде қасыңда алған жаңағы марапаттарымды іліп қоюым мүмкін. Бір сәтті ғой енді өлген кезде сол қарал жиында. Халыққа керегі әнің. Әнің орындалып, үлкен байқаулар өтіп, әндердің артында Шәмші Қалдыбек сияқты әндердің кітаптарыңыз насихатталып жатса, екінші ғұмырыңыз ұзақ болып жатса,
композитор үшін өнер адам одан асық бақыт жоқ деп сұрайды. Жақсы. Қалдыбек аға, тағы да бір білгім келетіні, жаңа бейне материалда Сәкен ағамыз айтып қалды ғой. Ол өзін сазгер деп санамайды деп. Неге сазгер деп санамайсыз? Бұл өзі сазгер деген бірнеше біз мынау аудармаға қатысты небір бізде қарама-қайшылықтар көп қой аудармаға. Иә. Мен мысалы өте сәтті аударылған аудармалар жақсы көремін да. Мысалы аялдама, көрме, саябақ, саяжай. Соның ең бір қатты жақсы көретінім не? Балмұздақ. Керемет аударылғанда балмұздақ деген анау балмұздақ деген атауынан көріп анау іздеп жүр балмұздақ жеген кеп тұрады. Балмұздақ білмейтін адамдар. Иә. Ал енді сәтсіз аударған аудармалар бар. Мысалы композиторды сазгер дейді. Ал сазгер деген сөз мен жерден сазгер деген мынау қызылорда жақта болады саз деген бар ғой қадым. Соны саздан жасайтын аспап. Қадым. Соны ойнайтын адам саздан жасайтын аспапты ойнайтын адамды сазгер дейді. Сондықтан да мен сазгер деген сөзді қимайтын болсаңдар дейдім де композитор сөзді қимай ақ қойыңдар. Тіптен ондай сөз біз айтқыларың келмесе. Консерваторияны бітірмеген деген бір неміз бар ғой біздің. Бір жаңағы бір адамдар болады түрме отырып келген, болмаса бір қыздар болады күйеуге шықпай қалған. Бір жігіт үйленбей қалған деп адам кемшілік іздейді. Міне шатақ деген сияқты. Бізден табатын кемшілігі біз консерваторияда оқымай қалдық. Бірнеше адамдар маған соны бетіме салық қылды. Мен айтамын айналайын консерваторияны кім атында деп сұраймын. Кім атында консерваторияны? Кім атында? Құрманғазы? Құрманғазы қай консерваторияны бітірді өзі? Құрманғазы өзі консерваторияны бітірмеді ғой. Одан нота білмейді ғой. Сол тұрғыдан қарағанда ол шығармашылық адам үшін үлкен үлкен еңбек емес деп ойлаймын. Сонда мен деп тіптен композитор деп айтуға намыстанғандар сазгер деп әуесқой деп пәленше-пәленше танымал әндерімді соны автор деп айтсаңдар болады. Автор екенімді рас қой. Иә. Автор қоғамын түсінгеніміз. Бүгінгі бағдарламамыздың төрінде отырған Қалдыбек ағамыз көптің көңілінен шығып бірнеше әншілер орындап жүрген әдемі әндердің авторы композитор дәл бүгінгі бағдарламада тәтті туындыны көрерменге тарту етуге арнайы келіп отырған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші Тамара Асарды қарсы алайық. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Тамара ханым, Қалдыбек ағамыз ортамызда. Бізді көріп отырған көрерменге ұсынатын әніңіз. Сол әнді қалай қоржынға түсірдіңіз? Армысыздар, құрметті ағайын. Көргеніме қуаныштымын. Алғашқы рет келуім құтты болсын. Екінші рет шақырамыз. Қалдыке, қош көрдік, қуаныштымын. Маған бұл ән өте ерекше болып келді. Ән мен әншінің кезігуі бұл кәдімгі тағдырлы екі адамның бір-бірімен бетпе-бет тағдыр қосқанымен бірдей. Сол сияқты менің де бағымды ашқан әндердің бірі осы шай ішіп кетсең қайтеді. Бұл ән жайдан жай келген жоқ. Мен бала күнімнен шайға құмармын. Тек жай ғана шайды ішіп қана қоймаймын. Шайдың барлық ритуалдарын меңгерген және шай беру барысындағы барлық қадір-қасиетті терең түсінетін қыздардың бірі болғасын, менің өзімнің музыкалық директорым бар Әсет Масабаев деген жігіт маған бір күні жерден жеті қоян тапқандай қуанып, саған келетін ән тек қана оңтүстікте шай туралы ән бар деп. Шай туралы ән бола ма деп. Қазақта шайды әнге қосқан адам жоқ. Жалпы музыкалық сферада шай әнге ешқашан қосылмаған. Мынау сар самаурын жезғұман деп кезінде Сүгір атамыз ғана айтқан, а бірақ шайды дәлме-дәл сол шай арқылы қандай махаббатты жеткізген бұл Қалдекең. Сосын бұл кісінің әнінде аздап қытықтайды әндері, аздап философиядан айтады кәдімгі жеңіл жиреншенің әзіліндей. Жақсы. Қымбатты көрермен, осы бір әдемі туындыны дәл қазір бәріміз бірге тыңдайық. Өткізген қанша шылайды, көңілім саған құлайды. Жүргенің мәз боп күлгенің, ұнайды маған ұнайды. Сен жайлы ойлар өртеді, аңсайман іздеп көшеден. Шай ішіп кетсең қайтеді, мен ұсынған кеседе. Шай ішіп кетсең қайтеді, мен ұсынған
Ары қарай жалғастыра отырайық. Қалған есіктер бар, жасыл бар, қызыл бар, сары бар, күлгін бар, көк бар. Қайсын көреміз? Жасылды қалап отырмын. Жасыл бар ма? Сын сағаты. Өзім көбінесе әрбір жүргенімде кейбір әңгімелерімде бір мен үшін бір сын сағаты ғой. Алматы қаласында мен білмейтін көше жоқ. Бәл көшені аралап шыққан. Мен жалдамаған пәтер жоқ. Сол бір қиын сәттерім бе әлде негізімен ән жазғанда да біреулер ән жазғанда қандай сәтте жазады білмеймін, көбісіне сұрамаппын. Мен өзім бір мамандығым журналист қой. Ал мен әндерді мұңайған сәттерде, қиналған сәттерде біреулерден бір не алып кетемін ғой, бір өкпе реніш болады адамнан түрлі жолың болмайды. Сондай кезде әндерім көбісі барлығы десем болады, сондай сәттерде туылған екен әндерім. Сондай бір сын сағаттың біреуі шығар енді. Есікті ашайық, қараңыз. Жасыл есіктің жасырғаны бар шығар. Дәрігердің құралы. Мына қайшы көріп тұрмын. Енді сол менде шығар жаңағы. Жүрегіме ота жасалған сәттен сол сын сағат сол шығар деп ойлаймын. 2021 жылы 24 шілдеден жасады, сол ма деп ойлап тұрмын. Толық бейне материалды көрейік. Күлілі операция, жүректен операция болады. Қан кетіп қалу, жағдайлар болады, неше түрлі нелер болады, сондықтан дайын болғаны дұрыс деп сөйтті де. Іштей қорқыныш болды, бірақ сенім де болды. Әкеміз мықты, бұны да жеңіп шығады деген сенім болды. Сырт көзге мінезді, қатал, қалай тұрасыздар деген сияқты да маған қойлады көбінесе. Қалай күшті екенсіз, сізді мықты екенсіз, осындай қалай екенсіз деп жүрген дейді де. Суық көрінгенімен үйде жүрегі нәзік. Баладай қалжыңдап та әңгімелесіп те осы балаларым әңгімелесіп солай отырамыз. Әкем мен кейбір кездері келіспей қалатын кездерім болады. Әке былай істейік, былай істейік деп. Сол кезде әкем ашуланып кетеді да, мен сен туылмай тұрып атақты адам болып қойғам деп сөзін қысқа қайырады. Танымал атақты адам болу оңай емес, тағдырыңа маңдайыңа жазып қойса сен боласың дейді. Ал атақты адамның баласы болу ең қиын дейді. Әкем жиі айтып қалжыңдап отыратын. Осы менің үлкен балам Шәмс қалдаяқ өзімнің ән кешін концерттерді ұйымдастырып тұрады. Ал екінші балам Бегзі Сыздархан кітабымды шығарып, оны халыққа насихаттай біледі. Ал үшінші балам Мұхтар Шахан мүсінімді халыққа жеткізіп, басқа да мүсіндерді жеткізе береді. Ал төртінші қызым менің әндерімді айтып жүреді, Мақпал деген қызым. Ал соңғысы Иманғали Исмамбеттің өзіне сұрайтын. Ал сен кім боласың деген кезде, мен бәріне спонсор боламын деп, бәріміз қалжыңдап күліп кәдімгідей ерекше сәттердің бірі болатын болса. Таңғалатын шаршамайды, кәне энергиясы мол адам. Консерваторияны бітіргенде әкем үлкен бір дирижер болатын беде деп ойлаймын. Өйткені әкем кейбір кезде шыбының масаның ұшқандағы дыбысын айтып соларға несі отырады. Мен үйде жалғыз қыз болғандықтан маған көп көңіл бөледі әкем. Қызым үшін тірі қалдым, қызым үшін осы өмір сүріп жүрім, қызым жақсы көремін деп маған айтады. Осы отбасыда дүниеге келгеніме қуанамын. Ең үлкен арманым мен әкем ауыр жағдайға ұшырамасын және оның арамызда күліп ойнап жүрсін деп армандаймын. Басқа армандар Дубайға апару деген сияқты. Басында шамалы түсінбей, сөздеріне де түсінбей қалатын кездерім болған жаңа. Қалеке дұрыс түсінбедім, нақтылап, анықтап қайтып сөйлеп айтыңызшы деген сияқты. Қалекенің мінезді кісі, оны ешқашан бүйтіп те жасыра алмайсың. Кешіріммен қарауға тырысамын. Маған ондай бір жақсы пікір айтады деп ойлаған жоқ, мен туралы жақсы әңгіме айтып тұр ғой. Әйелім дедім да. Көрдің мен негізі кетіп қалмай тұрғанда, кетіп қалсам жақсы әңгіме айтатын сияқты ғой. Ағалары жақсы еді, ақ көңіл деп айтып отыр ма? Ондай сөз айтқан емес маған. Мен таң қалып тұрмын. Алғашқыда бағдарламасына алғаш кетіп таң қалып тұрмын. Әйеліме сондай сөз естісем. Жаңағы сын сағаты деп айтып отырмыз ғой, расында да ауырып тұрдыңыз, аунап тұрдыңыз, қаттырақ айтатын болсақ өлім аузынан қалдыңыз. Сағат өтпей кетеді ғой, бір минуттар санап кетесің, секундтар санап кетесің ғой. Енді үш күннен кейін ота тура неге күнде бөлім басшысы келіп тұрады, үш күннен кейін жасайды, екі күн қалды деген сияқты. Ескертіп отырады.
ескі ажалыңа екі күн қалды деген сияқты естіледі да. Енді мына өзім жалғыз бір палатада жалғыз өзім жаттым. Енді мына тірі қалуым бірінші Құдай, екінші мына дәрігерлердің арқасы ғой. Бір нәрсе ойлаған, бірінші мына немді ойладым, құт жолымды. Біраз білет, біраз білмейтін шығар. Сол құт жолға кезінде өде бергім. Ескерсіз қоямын деп. Сол ойладым, енді мен егер кетіп қалсам, құт жолыма кім ескерсіз қояды? Енді ана жаздым мен, кетіп қаламын деп балдарыма жаздым. Егер мен кетіп атсам, жұрттың қарсылығына қарамай, ауылда құт жолға ескерсіз қойыңдар. Себебі құт жол менің бүкіл арман жолыма шығарып салған аты құт жол, құтты жол тілеп. Оған уәде бергем құт жолға. Соны ойладым, құт жол ескерсіз. Балалардың болашағын ойладыңыз ба? Балаларымды ойлаған жоқ, бір ғана қызымды ойладым. Балдар енді ер жетіп қалды, оң солын біледі, бәрінде диплом бар. Мүмкін мен кетіп қалған оларға сәл мүмкін еркіндеуде болады шығар енді. Қазір мен оларға айтып отырмын, балам не отыр, қатал ұстайды деп. Қызымды ойладым. Қызым айтам, жаңа қызым айтып отыр ғой, сен үшін тірі қалдым деймін. Жеңгеммен бас құраған кезде енді оңтүстіктің той думанын білеміз, 500 адамнан кем той болмайды. Сізде сөйтіп дүркіретіп той жасаған шығарсыз. Енді бұл мен өз тойымды өзім жасаған адам. Ол кезде жеңшең екінші курста оқиын тұғын. Той жақсы өтті, бірақ той біткеннен кейін мен бір жаңа Бектұрсын деген досым бар, солар үйіне барып бір екі апта тұрдық. Тұратын жеріміз жоқ. Алғаш бағдарламасы ғой, алғаш рет өтірігімді айтайын. Жаңа үйім бар десем, тезірек тиіп қалама деген ой ғой. Екі үйім бар дедім. Бірақ жатақханам да жоқ көрдім, жатақханам жоқ. Алдадыңыз. Ол мені сұраған жоқ, бірақ өзім сөйтіп айтсам, тезірек тиеме деген ойым ғой. Пендешілік қой. Сөйтіп жеңгем Алматыда мен көрген қорлықтың жартысын ол көрді. Сөйтіп Алматыда жүрміз. Бірақ ол мына жеңгеңе бір айтайын осы жолы. Сол үйіңіз қайда деп сұраған жоқ қой бірақ мен. Жүр енді, қолмен жүреді, кейде ренжиді, енді тиген өкінеді шығар, маған тиген сол кездерде. Бірақ енді Құдай өзі сәтін салып кейін қалаға әкім болып келді ғой, Емаға Тасмағамбет, мен досым, өнеріме құрметпен қарайтын азамат. Сол бізге екі үй берді, мына мамырдан. Бір кейін айтамын ғой, баяғыда айтқан екі үй болды деп, мен бар кінәм, анау алдыналы айтып қойғанмын. Алдыналы айтып қойғансыз ба? Жақсы. Бұл бір қызық айтайын да, алғашқы бағдарым болған екен. Мен басқа бір қыз алмақшы болдым. Ана қызға үйленіп тұрмын ғой, дастархан жасалып қойған. Алғашқы бағдарламасын айтып тұрмын, бұл еш жерде айтпағанмын. Сонымен анау алып келген торт алып келді. Сырда мына жүзігі бар ма, екі аққу бит тұр ма, бір суреті бар. Сөйтіп сол жерге келіп жаңағы маған жаңағы сол жерде үйленбекші болған қызыма екеуміз тілек айтты. Қалдыбек аға деп осылай екеуіңіз тілектеспін, бақытты болыңыздар деп осы Эльмира тілек айтты. Ол қыздан бақытты бола алмай қалдым мен. Қосылмай қалды. Сөйтіп екі айдан кейін Эльмираның өзі әйелі болды ғой маған. Екі айдан кейін жаңағы Қалдыбек аға деп тілек айтып, жеңше деп тілек айтып тұрған менің екінші курс студенті, қарындасымның жолдасы қызы. Екі айдан кейін өзі менің жарым болды. Яғни тілегі өзіне қабыл болып кеткен ғой. Жақсы, тамаша. Ерекше естелігіңізге көп рахмет. Енді ары қарай жалғастырсақ, қайсына көз түсті? Көк бабына ғой. Алғашқы шаңырақ. Сол үкіметтен алған үйім болды менің. Сол аудан басшысы алып берді, сол Асанғазиев Оразқұл деген апай болды ауданның исполкомында, сол кісі алып берген. Мен тұрған үйде маған дейін ешқандай не тұрмаған, тек үкіметтің бір ақ үйі. Кім ферма меңгерушісі болады, управляющий дейді ғой, сол ғана тұрған үй. Біріншіден қарапайым адамдардан, жаңағы жұмысшыдан, мен өзі шопанның көмекшісімін, сол алған үйім осы біреу шығар деп ойлаймын. Жақсы, алғашқы шаңырақ деп аталатын есіктің ар жағында не бар? Көрейік, танысайық. Бұл құт жолым ғой. Жақсы. Алғашқы шаңырақ және құт жолдың ескерткішінің макеті дәл қазір бейне материалды көрейік. Алматыдан 740 шақырым қашықтықта арқа тастап, Түркістан облысы Бәйдібек ауданындамыз. Халық арасында Қарауылтөбе аталып кеткен бұл биіктікке келуіміздің өзіндік себебі бар. Бір кездері бозбалаң жігіт арманшыл азаматты алып шаһар Алматыға өзі айтқан ең адал досы Құтжол дәл осы жерден шығарып салған. Қара шаңырақ, өзіңді өстім бір
балаша жылап қақпаннан сенің арманмен шығып кетіп ем қалтаға жол бұл қиялға қала салып мына алдымызда тұрған үй Қалдыбек Құрманәлінің ата-анасының үйі болып есептелінетін өйткені бұл үй бұрын өкіметтің үйі болатын бұл жерде управляющий осы елге келген басшылар отыратын да кейін орын ауыстыра беретін алдымен бұл үйді алған себебі ол кісінің 12 құрсақ көтеріп ардақты батыран екенін ескеріп кейін осы өкімет жеңшемізге сый есебінде берген жылдан жыл өтті айдан ай өтті дегендей бұл үйдің орнына қазір басқа үй орын алған қазір басқа шаңырақтар тұрады бұрде біз қара шаңырақ деп арнайы ауылымызға көшіп келген жағдайымыз бар қалекең айтқаннан қайтпайды бір мені істеймін деді ма болды соңына дейін кетеді сол осы қара шаңырақта өзіміз 12 ағайындымыз қара шаңырақта ешқандай бауырларым қалмады сондықтан өзіміз көшіп келуіміз керек деп арнайы көшіп келіп басында көшеміз дегенде қалаға үйреніп қалған адамбыз қанша дегенмен қалада тұрды қалада өмір сүріп отыр мына балалардың бәрі сол қалада алматыда туылды қызым астанада туылды дегенде ол кезде кәдімгідей ой болды қалай болады екен ауылға барса қалай болады қалай шешіледі екен қалай болады деген сонда оймен келдім басында қара шаңырақтың киесі болады дейді өзі арнайы келгенімізге қазір қуанамыз құт жолында ескерткішін қоямын мені арнайы туған туыстарым жолға шығарып салуға ешқайсысы ол кезде машинаның аз кезі жолға шығарып салатын ешкім болмаған кезде мен құт жолым шығарып салған деп ұзаққа дейін кейде айтып отырады осы жолдың бойынан құт жолыма ескерткіш қоямын арнайы құт жол жолымды ашқан деп туған елге тек көшіп келіп тұруды емес сол елге көптеген көмек тиіп жатыр 2013 жылы Қалдыбек елді мекенді қалай суғарамыз мынау қапшағай су қоймасынан жазы күні су келмейді суландыру мақсатында қаржы бөлгізіп осы су қоймасы соғылды идея бізден болғанмен облыстан республикадан бөлінген қаржыны Қалдыбек Құрманәлінің көмегімен бөлді деп айта аламыз көңіліңіз босап отыр ғой аға енді мына енді қазір өліп кетсем де арманым жоқ жаңағы анамның қайтыс болған үйі ғой қазір тұрып жатқан үй әкем салған үй еді соны анам ауруханада жатты қатты қиналып дәрігер айтты ары кеткенде бір үш ай өмірі қалды жаман аурумен ауырды 53 жыл өмір сүрді байқұс 58-ден бәрі көз алдыма түсіп отыр соны аудандық атқару комитетінің төрағасы оразкүл асанғазы қызы қазір мемлекеттік қоғам қайраткері ел білетін үлкен депутат болды сол кісіге анамды алып бардым мен жаңағы управляющий босайтын болды да сонымен жаңағы асанғазиба бір сөзге келген жоқ мен анамды қабылдап сол үйді берді сол кезде жаңағы есіме түсіп отқаны не әлі үй тұрмағаннан кейін тосып қалғанда жаңағы шешем өзі момын адам еді өзі өте өмірі әкемізден де 9 жас кіші болды әкемізден жаңағы төлбасыдан шешеміз бір әкем бетіне қарап көрген жоқ сол ана кілт ашып жатсам кілт ашпа айды Қалдыбек ашпаса бәле қыламыз үкіметтің үйі ғой дейді сол кейін мен айттым бұл енді біздің үй болады дедім бір шешем балаша қуанғаны балаша жаңағы есіме түсіп кетті да ана үй көрген екен балаша қуанып бірақ шешем содан кейін сол үйді алғаннан кейін екі айдан кейін үш айға жетпей қалды 11 мамыр күні шешем сол үйден қайтыс болды егер ол үй болмағанда біз басқа бір үйді қойшы ауылдан ба шығарамыз ғой үй шығаратын үй жоқ енді жаман ағайындар бар ғой ағайындар сөйтіп сол шешем әйтеуір бағы бар екен сол жерден жаназа шықты жаңағы мен сол есіме түсіп кетіп отыр да бірақ ол үйдің ерекше тарихы мен сол үйде алғашқы әнім сол үйде жазылған сол менде жаңағы көзім жас алыпқан сол есіме түсіп кетті құт жолға ескерткіш қоямын деген әңгімеңіздің астарында бір өкпе жатқан секілді енді мен шыныңызды айтыңызшы ауылдан ең соң кеткен мен ғой мен бәрін жерлеп әкемді енді ауылда ішім мен ауылға қайтып келемін деп ойлаған жоқпын ағайынды 12 едік өзі 8 ұл 4 қыз қазір енді жартысы қалды қазір 4 ұл 2 қыз қалды құт жолыма кейін жаңағы менің балам осы өнер мына неде оқыды мүсіншілікте мұхтар шаған сол мен ана әңгімені сұхбат беріп өзіме сұхбат бердім содан ана бала өзі
мен ойласа керек. Бір күн әке диплом жұмыс жасайын деп атырым дейді. Қандай не істейсің деп сұраймын, құтжол деді. Сөйтіп осы құтжолды жаңа көрсеткен немісінде құтжолды жаңа бір керемет сол комиссияның төрағасы атақты қастеевтің қызы болды. Солай деді маған сөз берді. Сөйтіп осыларға осы құтжолдың қарашаң күзетке құтжол деген қатты ұнады. Ал енді болашақта сол ауылда үйдің шаңырақтың қазір 3 гектар жерім бар. Үй салдым үлкен үй қасынан балалар үшін. Сол кезде сол жерде бір үйдің қасында бір жаңа қойылады құтжолға. Сол кезде біздің сол жаққа қарап шығатын жол бар үлкен. Асарға осы Астанаға жалғасып келе жезғанға. Сол жолдың бойында жаңа мен шығарып салған жер бар ғой. Сол жерге енді мен сол жерге құтжолға ескерсіз қояйын деп отырмын. Қоямын. Қымбатты көрермен, біз енді бірнеше есіктердің сырын аштық, ауылға барып қайттық. Ескерткішті ескердік. Қай түсті таңдайсыз? Сары тұнып тұрған сағыныш қой. Сол сарын көрсе сағыныш есіме түседі. Сары қыз есіме түсуі мүмкін. Сарыны көреген. Бөлек бала. Мен туралы айтылып отқан бағдарлама ғой. Мен сол бөлекте болғандығым шығар енді. Біреуін ауылдың адамдары айтты ма екен? Мүмкін ағаларым біреу айтты ма екен мен туралы? Үйде мінезі сәл бөлектеу мен шығармын. Кейде ағаларым ұнамай қалады. Үйде сәл бөлектеу өскенім рас. Жақсы. Бөлек бала. Бұл есіктің құпиясы қандай? Көрейік. Сынып жұмысы. Енесі бір түсті. Енді шақымбат көрермен арнай әзірленген бейне материалды көрейік. Жамбыл атындағы жалпы білім беретін мектепке қош келдіңіздер. Кешегі мектеп түлегі бүгінгі ел мақтанышына айналған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, композитор Қалдыбек Құрманәлі ағамыздың оқыған мектебін, білім алған сыныбын сіздерге таныстырайын. Мінекі өздеріңіз көргенде мына сыныпта композитор Қалдыбек ағамыз білім алған. Осы сыныптың ішіне балалық шағы өтіп, қызықты, білімді, зейінді бала болып тәрбиеленген. Негізі өте жақсы оқитын, қабілетті, білгенін айтқанша асығып, қолын көтеріп, кейде партадан орнынан тұрып кететін кездер болады. Көп білгісі келеді, сұрақтар қойып, сабақтың үстінде сабақтан тыс сұрақтар қояды. Апай, апай деп қолын алдына қарай созып, кейде мен, әй, Қалдыбек, мен көзім шығып аласым ба, дейтін тұғым. Әркімнің өзінде мектептің қабырғасында оқып жүрген кезде бала махаббаты болады ғой. Қалдыбек бауырымыз осы жерде сапыздың бас бухгалтерінің қызына ғашық болатын. Ол әдемі қыз еді. Біздің кезімізде мектеп оқып жүрген кезде партаның бетіне ақ мата төсеңдер деген не шықты. Барлық жерде айтылып жүрді. Сөйтіп төсеп әркім ауыз кетпесін деп әр шетіне өздеріңнің аты жөндеріңді жазып қойыңдар деп сондай шыққан. Сөйтіп енді әркім өзінің аты жөнін қысқартылып бас әріптерін жазып қоятын. Сөйтіп бір күн Қалдыбек Айдархан Беркеш деп қояды маған. Сол кезде жаңағы жақсы көретін қызыммен бір партада отыратын. Сөйтсем не болды десем Беркеш деп қояды. Сөйтіп жаңағы екі Қалдыбек Арыстанбекұлы Құрманәлі бас Байсәрейбе Ақмарал Сапарбекқызы. Айдар екеуінің басын қоссаң қақпас болады екен дейді ғой. Содан бәріміз күлгенбіз. Ойламай мынаның жер ойламайтынымыз жоқ деп Қалдыбектің. Бөлек баланың бойындағы ерекше қабілетті байқаған ұстаздар болды ма? Енді қазір енді ел танымалы болғаннан кейін, елге белгілі болғаннан кейін жаңа егенене беретін кейбір сөздерін өте қосатын мұғалімдер бар қазір ауылға барғанда. Мен сені оқыттым дейді. Өзі жек көретін мұғалімдерім бар, аты жөнін айтпай ақ қояйын. Бір жерде отырып алып кәдімгі мен туралы әңгіме айтады. Ал енді мына алғашқы ұстазым мына Айшолпан апай осыдан бір 2 жыл бұрын қайтыс болып кетті. Жақсы сөйлеп тұрған кісі, сендер неден мұрағаттан алдыңдар ғой, иә? Хабардың мұрағатынан болды дедім, хабардың мұрағатында болды дедім. Осы Айшолпан деген апай өзі керемет апай, шашы ұзын, өзі соза жақтың қызы болса керек.
Сонда өте бір керемет. Сон ана қандай сұлулықты бір рет көрдім. Сонда ана мектептен келем сұрайды ғой жаңа. Мұғалім қандай? Кім деген мұғалім десем, қайта-қайта ол апай сұлу, шашы ұзын мынау тобығынан келеді деп айта береді кім. Жаңа сол кезде әдемілікке сұлулыққа шығып тұрмын ғой. Жоқ, оны сұратқан жоқпын дейді жаңа. Сабағында айтсай дейді. Сол Айшылбан апай өзі өлгенше осы бір ерекше апай болды өзім. Қымбатты көрермен, бізде соңғы есік қалды. Қызыл есік тақырыппен танысайық. Мың бір түн. Ешен естіне сұратқан жоқ. Мың бір түн не болым? Мың бір түн кекия ма? Мың бір түн. Мен үшін жұмбақ болып тұр енді. Өзіңіз айттыңыз ғой, қызыл есік от болу керек деп. От шығар. Сұхбатта бір қырылып алатынымыз бар еді ғой, осы қызыл есікте бір қырылып қалмасақ болғаны. Болды. Көремін. Жақсы, қызыл есікті ашайық. Сұхбаттар ма? Түсіріп алыпсың ғой? Екеуміз сұхбатымыз ба? Екеуіміздікі бар, басқа бар. Ана екеуміз ғой деймін, үстінде костюм. Астындағы Ирина Советжанқызына берген сұхбатым ғой деймін. Қызыл есіктің ар жағында қандай бейне материал бар? Қарайық, көрейік. Қалдық туралы кәдімгі шешіліп, кәдімгі мамыртын сияқты күнді күнге, түнді түнге сөз айтуға болады. Адамзат баласынан, мінез болмысынан, табиғатынан бір галерея жасақталса, соның қақ төрінде еш ұқсамайтын болмысымен біздің Қалдыбек тұрар етті жарықтық. Көп адам Қалдыбекті түсіне бермейді. Мен оны жақсы түсінем. Иә, жақсы түсінем. Ол арқалы адам өзі айтатын кезде айтып тастайды. Ішіне нәрсе бүге алмайды. Қазақ әндерін бұзып, сөзін бұзып, басқа бір шетелдің несіне ырғағына салып жүрген адамдар көрсем, қазір мұндырып өтірім келеді. Тез сөйлейді, біреулер ашуланып тұр деп ойлайды. Бірақ ол кісінің ар жағында өте жұп-жұмсақ бір әлемі бар ағаның. Енді соңғы ән қашан жазылды? Соңғы ән деп айтпайды, жаңа ән деп айту керек. Соңғы ән деген үшін кеткен жазылады. Иә. Ыңғайсыз болып қалды. Жоқ, шеңгер жоқ. Иә. Білмеген екен. Аяқ астынан алай дүлей болады. Бір кезде бұдан мейірімді адам жоқ. Бір кезде бұдан адал адам жоқ. Бір кезде бұдан тағы да кез келген мінездің мойнына іле беруге болады. Жылда Шәмші кезі бір рет өтеді. Сен сол басын тексерсең, бұл математиканы оқып көрдің есепті? Әрине оқыдым. 9 жерде 9 ма шығар? Сен біле бересің хабарың бар екен. Бірақ енді солай адамды солай жаратқан ғой. Жаратылысы сондай. Сондықтан да оған ренжуге болмайды. Мазмұнды қатырмайсың. Кетші. Аға, сіз қараңыз, сіз енді бәрі қашып құтылмайсыз. Мәселе жоқ. Қашып шығу үшін әңгіме басқа тұрсыз. Жазып қой. Жоқ, отырыңыз. Сіз енді өзіңіз мен отырыңыз, өзіңіз. Сіз қашпасаңызшы. Қашып қой жоқ мен. Сіз анау осы аман тасыған мен мына бағдарламаға шақырмайды деп ойлағанмын. Себебі ана балағаттадым ғой. Енді қызыл есік жаңа бермейді ме деп ойлағанмын. Бермейді ғой деп енді аман өзі беріп отыр. Сонда да мен маған осы бағдарламаның адамдар хабарласты. Ержан деген редактор жігіт, Атыраудың жігіті. Сол күні мен ойладым біреуге пікір беру керек деп. Алдында да Мақпал Жүнісов туралы алғашқыда мен пікір бергенмін. Сондай қысқаша. Сонда пікір сұрап тұрмын десем, жоқ сізге дейді, жоқ маған арнала ма десем, сен ойлап тұрсың ба, аман тасқадан сұрап ал бірінші деп. Мен дәмелендіріп қойып, ертеңгі қитса ма деп, жоқ сізге арналады дейді. Сол кәдімгі ойланып қалдым. Оймай бұл аман тасқан енді нағыз шығармашылық адам екен ғой, кешіріммен қарайтын деп. Егер сенің орында мен болсам бар ғой, мен сені шығармас едім. Сондықтан да мына жүрегі өз кішкентай болғанмен жүрегі үлкен азамат болып тұр ғой. Сонда біздің аман тасыған мен қазіргі осы екінші сұхбатымыз ғой. Иә. Басы ашты болса аяғы тәтті болады. Қалдыбек аға, енді мінезіңіз жаңа пікірлер айтылып жатыр ғой әртүрлі. Өзіңізге таяқ болып тиген кез болды ма? Артығымен болды ау деймін. Сол кезде мен мына жаңағы ішімдікті біреу айтпайды, мен айтамын. Ол мен ішкен ішімдігім, мен жіберген қателік кейін адамдар жібермесін деп айтамын мен. Ал енді менде мынандай қызық болды оқиға. Алғаш бағдарламасы алғаш келіп болған. Мен Алматыда бір бөлме үй әперетін болды маған. Кім дейсіз ғой? Кәдене Ерәлиева. Қуаныш Сұлтанов қызмандады. Қуаныш Сұлтанов ол кезде вице премьер, үкімет басшысының орынбасары. Сөйтіп мен туралы айтты, осы Қалдыбек деген
жігіт мен әндерін біледі. Мәдени жайтты ғой, кірмеші түсіме әндерін айтып тұрды. Жаңағы әнаға шамшаға осы әндерінің авторы. Сол үйсіз қиналып жүр. Өзі әкешесі жоқ бала, өзі өнерлі бала білем ғой деді. Сол үй алуға көмектесін деп кім звондады? Үйінде отыр. Содан ертең азанда 9-да 10-да қабылдайтын болды. Үй алатын белгілі. Солан кешке мәдениет үйіне шыққан бойда ана үйге де барып, мана үйге де барып, бүгін Алматыдан мені жек көретін бар, жақсы көретін бар, арлығым ғой жаңа. Алмаған үйді жуамыз жаңа. Сол ғой деген. Ішінде тілеулестер де бар ғой. Ішек үйсін дегендерге де кіремін жаңа, бұрынғы достарыма. Енді елестіп, самалдан бере ме екен, ақсайдан бере ме, көз алдым үйлер енді. Қай қабаттан береді, үй уже алып тұрмын ғой. Содан 6-та барып ұйықтағанмын, 5-те ұйықтағанмын, тас болып қатып қалдым. Оянсам сағат 2 күндіз. Содан ана бұл ұшып кетті ғой бәрі. Сол телефон алып жаңа үйден кімге телефон салдым. Мәдинер Әлибаға әпше дейтін едім, ол мені мақау дейтін еді. Әпше дедім. Мақау деді. Сен қандай адамсың деді. Қатты қатты ренжісті. Сен үкімет басшының орынбасары шақырып отыр. Үкімет басшы орынбасары. Деп, сен сағат 10-да барамын деді. Ол сені күтті деді. Сонымен кешіріңіз дедім. Мен ұялмайтын белгі болды ғой дедім. Ол кісіден жаңағы кешірім сұрайын дедім. Сөйтем, ол кісі не айтты дедім. Енді ол қайтып қабылдамайды деді. Не айтты деп, ол кісі бір ғана сөз айтты. Мен өзін сыйламаған адамды сыйламаймын деп айтты. Бір екі жерде кездестім. Мен де аға кешіріңіз деп сұрадым кешірім. Ол кешірді, бірақ енді үй беріңізші деп айта алмадым. Жақсы. Ұятын жібермеді. Дұрыс. Бейне материалмен осы қызыл есікті толықтырайық. Назарыңыз экранда болсын. Біздің Жамбыл совхозында СПТУ 85 деген үлкен оқу орны болған. Заман өзгеріп, орындардың бәрін тұрғызылды, үйлер басып кетті, қанша жыл өтті арасында. Мынау біздің оқып жүрген кездегі мәдениет ошағымыз, клубымыз, сатушы мамандығы ең бірінші мәрте ашылған. Одан кейін қосымша беретін автодүкен меңгеруші деген. Ол мамандықты да қосып алдық. Сөйтіп Қалдыбек екеуміз осы жерге оқыдық. 29 қыз болды ішімізде. Сол қыздарды көріп өзімізде обалына қарай қыздай болып өстік, оқуды бітірдік. 87 жылы Қалдыбек кеңес армиясы қатарына оралып ауылға келді. Осы жерде ағасының қолында шопан болып жұмысын бастады. Біз спектакль ұйымдастырып кетеді осы деп бастама көтерді. Өзінің жақсы көретін ақын Мұхтар Шахановтың «Сенің патшалық» атты поэмасынан сценарий жаза бастады. Қалдыбек рөлді Ақсақ Темірдің рөлін ойнады. Мен сол кезде Жұбай ханның рөлін ойнадым. Қалдыбектің сол кезде бір режиссерлығы сол кезде таныла бастады, ұйымдастырушы қабілеті білінді сол кезде. Жастарды жаңағы рөліне жақсылап үйретіп, қалай сөйлеу керек, қалай сахнада жүріп тұру керек деген сияқты. Шеттегі орналасқан бөлімшенің жастарын ұйымдастырып, олардың барлығын жаңағы спектакльге жұмылдырып, өздерінің өнерін көрсетіп отырған азаматқа мен қатты риза болдым. Сөйтіп оған үлкен рахмет айтым. Көзіңде ұшқын бар екен, жанар бар екен, рух бар екен. Сен мына бөлімшеде қалатын жігіт емессің. Сен орталыққа барып, өзіңнің біліміңді көтеріп, өнердің үлкен биігінде жүретін азаматсың. Алдыңа биік мақсат қой, сол мақсатыңа жет деп соңында жаңағы тілек айтқанмын. Бағдарламаны әзірлеу барысында кейіпкерге үңіле берсек, сан түрлі қыры мен сыры ашыла береді. Қалдыбек ағамыздың да осы бағдарламаға әзірлік барысында қыры мен сыры көбейіп жатыр. Заңгер мамандығы, журналист мамандығы, әскерден келе салып, қойылымды ұйымдастырып, режиссерлық қырында байқап жатырмыз. Дәл қазір қымбатты көрермен тағы да бір қырын сіздерге паш еткім келіп отыр. Мұхтар ағамызға мықты пародия жасайды деп естідік. Енді мына Мұхтар Шаханов қазақтың ұлы тұлғасы ғой. Мен ол Шахановты Алматыға келіп бірақ көрдім. Қараспаның лайық осылай. Қараспаның әртөбесі әлбілесі етегі әртөбесін басып қалсаң бір ертегі шертеді дейді. Аяғын басып қалады, төбен түсіп тұрған сияқты. Кейін Алматыға келіп қарамағында жұмыс істедік. Бұл кісі іні болдық. Содан бір күні мен бұл кісіге жақындап кетіп баратын ғой Шахановпен. Енді бұл журналдың бас редакторы, жалын журналдың. Ол 400 мың тиражбен тарайды. Қысыр халық депутаты. Шахановтың қасында жүру бақыттың өзі
көп адамның жаңағы пешенесі жазылмаған. Ал енді Мұхаң мені ерекше құрметпен қарады. Содан бір күні біреуді шақыртып қойды. Мына Қалдыбек сізді осы пародия жасайды. Қалдыбек сізді мазақ қып жүр деген сияқты осылай жаңа әңгімелер айтады жаңа. Содан бір күні мен Мұхаң, сен неге осы мен сияқты сөйлейсің? Сен әр екінің сөйлеуін екпін, сен мен әдеге пародия жасап жүрсің ғой деп сөйтіп қайды Мұхаң, Бұрқан, Тарқан қайт, бұдан кейін араласпайтындай болып қатты ренжіді. Ол кезде елші болмаған кез әлі Алматыда. Мұхаң дедім, мен сіздің дедім еш қатысым жоқ, өзім осылай туылғанмын дедім. Жоқ десе, мен әдеге менің немді бүкіл мына мимикамды, сөйлеу мәнерімді бәрін біліп алып, сен мен әдеге осылай мазақ қыласың дегендей үлкен өкпе реніш болды. Ол кезде Шахановтың жаңағы кәдімгі түгірге жерге түспей тұрған кезі ғой кәдімгі. Содан мен бір бағым бар екен. Мен осы жаңа мектепте оқып жүрген кезде мен сол кезде өлең оқыптым. Өлең оқыптым. Бірінші сол кезде неге түсіп қалыпты фильмге? Сол біреулер әкеліп берді. Сол біреу 6 сыныпты оқимын, біреуі 8 сыныпты оқимын, біреуіне Шахановты өлең оқыптым, Ғайша жеңге деген. Сөйтіп өлеңдерді оқып келеді ғой. Содан махаббат жайлы өлеңдерді оқығам, әрқандай ақындар ғой. Соны келіп алып келіп енді Шахановты көрмеген кезім ғой әлі. Сол мына несі неге көшіріп берді маған диске. Содан Мұхаңға бір күні айттым, Мұха дедім, Мереке Құлгенов те бар қазір жазушылар төрағасы ғой, ол кісі бұл кісінің орынбасары. Бірінші видеоны көрсеттік, содан дауысын көріп бүйтіп отыр. Мұха деді, мен мына 6 сыныпта, мына 7 сыныпта, мына жерде көрсетіп жатырмын ғой, мен сізді көрмеген ғой деймін, көрмеген кезде. Сол кезде дәлелдеп бердім өзім осылай екен. Мен осы қолымды осылай сөйлеген ол Шахановтың емес, ол өзім осылай туылғанмын. Шахановтың ешқандай қатысым жоқ. Енді бірақ анау сәйкестік келе ма? Енді қиындықпен екеуміз бірге жүрдік қой. Бірге жүргенде туған ағасының баласы екен Мұханың. Сол өзінің ағасын ауылдан алдыртып алып Шымкенттен қасында алып жүр екен деген дейді үлкен. Бірақ енді Мұханың өлеңін таңға таңға айтамын. Үйленіп отау көтердің, мінекей сен де балақаз. Тіліктен бірақ жарқыным үйленбей кеткен адам аз. Сен түгі қасқыр қасқырмен, маймылмен маймыл жұптасқан, өз теңін тапқан соңға да адамын олар нық басқан. Жұбайың досың болды ма? Самғатқа сенім сұрайын, нақ сонда ұлы бақытты берді ме саған құдайым? Ойнай ма оның көзінде сезімін ұрық жарқылы? Ұғам ол шаттың мұңды жесіз түйсік арқылы. Ұқпаса ісің секілді дауылда мұзға жаққан от, рухани терең түйсіну жоқ кезде махаббат та жоқ. Тамаша, қымбатты көрермен, Қалдыбек аға, сұхбатымызды осы бір нотада аяқтағым келіп тұр. Егер сізге уақыт мүмкіндік берсе, қай есікті қайта ашар едіңіз? Сар дұрыс қой, сар. Сағыныш, сұлақ сәдім. Өткенде мен ауырханда жатып, оңын жатып, сол ауырханда жатқан дұрыс болды. Сен бағдарламалар бәрі көріп отырдым. Нұрғанат Жақыпбаев, Гүлжамал Қазақбаева, Жүсіпбек Қорғасбеков, тағы мен бірінші Мақпал Жүнісовтың алды өзім қатысқан бағдарлама, жалпы алғашқы деген бағдарлама ұнайды. Әркім бір күтетін адам бар ғой. Жақсы. Қымбатты көрермен, сіздер білесіздер, бізге келген кейіпкермен бір алғашқы қадамды жасаймыз. Осы Қалдыбек ағамыз заманауи технологияларға қаншалықты жақын деген ойда отырмыз. Компьютерге апармай қойыңдаршы құдайша. Ол басамайын деп. Жақсы. Мен қолымнан келеді бір биікке апармайды, жүрегім ауырады. Білмеймін неге апаратындарымды. Жақсы, қымбатты көрермен, Қалдыбек ағамызды бір ерекше жерге апарып, жасанды интеллекттің жетістігімен бөлісіп, басқа бір әлемге енгізуді жөн көрдік. Басқа әлемге ма? Иә. Қайтып келмей қалмайын ба? Басқа әлемге кеттік аға. Қымбат көрермен, Қалдыбек аға екеуміз виртуалды әлемге келдік. Жалпы құмар ойынға құштарлығыңыз бар ма? Өзім ойлайтын карта. Аңшылықты жақсы көремін. Атқан аңымды тигізбей қоймаймын. Мақтан деп мергендік бар ма? Мергендік бар. Дойбыдан, картадан жеңген емес. Жақсы. Биллиард жақсы көремін, бірақ мына денсаулығым бар ешқа биллиард ойнамаймын. Өмірде мерген екеніңізді білдік. Қазір виртуалды әлемде қаншалықты мергенсіз, көреміз, білеміз. Қымбатты көрермен, біз виртуалды әлемге ендік. Қолыңызға қару ұстадыңыз ба? Ұстадым ба? Қалай? Құным, лифтен келді мұны, темірмен. Оңғарғыш мұны.
никого нету проходить. Адам азай ма? Ага. Адам, адам шығады кет, адам. Кіріңіз кетек шүшке. Құмыр түрі. Бол. Бол дейді, бай, кнопкан аса дегеніз. Атың ба? Өт көрек. А, болды ол. Асы өлейі ма? Да, да, да. Айса. Алу, алу. А, алу, алу, алу. Юу. Мен төмен түкіпім. Алу, алу, алу. А, көзге тиді. А? Бұл атың сатың сатың сатың. А, өліп. Өліп қалдым ғой. А, бірінші раунд бітті. Қалдыбек аға, сіз үшінші орын, мен төртінші орын, мәссаған. Қалай болды аға? Керемет, алғашқа кеп тұрмын ғой, алғашқа бағдарламасына. Бір таң қылдым, менде бұл қайта-қайта кетсем, біраз атып құлатын сияқты. Үйренім әді неге түсіп әдім да? Қайтын, баламды атып атырым ба, аманды атып атырым ба, темірінді атып атырым ба. Білмейді, бірақ мына бір қажап қатты әсер етті. Қашан осы алғашқа тірліктерге, бастамашылық азаматтарға алғашқа болып, қонақ болып бара берейік. Рахмет аға, келгеніңізге, уақыт бөлгеніңізге, қымбатты көрермен бағдарлама барысында ағынан ақтарылып, есіктердің сырын ашып, жан дүниесімен бөліскен Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, композитор Қалдыбек Құрманәлі. Бағдарламаны жүргізген Аман Тасыған, Тасыған өмірде аман жүріңіз.